Good day, pupils. How are you? Today we are going to say about summative assessment for the unit 6, Entertainment and Media. Бүгін біз 7-ші сыныпқа арналған БЖБ, яғни бөлім бойынша жиынтық бағалау, 3-ші тоқсан бойынша 1-ші, ал жалпы бұл 6-шы бөлім бойынша Entertainment and Media. Себебі бізде 5-ші бөлім reading тек қана оқуға берілген. Сондықтан 3-ші тоқсанда тек 3 бөлім болғанмен 2 БЖБ ғана алынады. Listening and writing бізде жалпы тыңдалым және жазылым. Listening. Task 1. Listen to the tape and circle the right answer. You will listen twice. Бізге тыңдау керек. Және 2 рет тыңдаймыз да, мына сұрақтарға жауап беруіміз керек. Тыңдалым бізде текст түрінде бар. Оны сендерге мұғалім тыңдатуы да мүмкін, оқып беруі мүмкін, әртүрлі. Оны мен қазір аударып беремін, әуелі мына тапсырмаларын көрейік. Where does a young girl want to go with her father? Яғни жас қыз өзінің әкесімен қайда бармақшы? Яғни movie бұл фильм. Who are they going with? The girl's mother. Яғни олар кіммен бірге барады? Анасымен. Яғни үшеуі барайын деп жатыр, иә? Және де мен мына жерге өзің қолдан жазуым керек. Міне мен жаздым. Үшеуі сонда жауап. The right time they most likely to leave. Олар нешеде шығып кетеді? 2 p.m. Олар біз сияқты 14:00 деп айтпайды. Сондықтан қасына түскі екенін білдіру үшін p.m. дейді. Ал яғни түнгі 2 болса, олар a.m. дейді. Activity the girl wants to do later. Одан кейін не істемекші? Go to the beach. Яғни жағажайға бармақшы. Activity the father suggests them to at the end of the day. Кешкісін әкесінің айтқаны, яғни не істейміз деп. Go to the restaurant. Сосын одан шыққан соң ресторанға. Writing task 2. Write a short newspaper note on the topic family entertainment. Look at the pictures below and find some ideas for your writing. In the provided box, you will find some phrases for organization of your note. Яғни біз газетке қысқаша мақала сияқты жазуымыз керек. Family entertainment, яғни отбасымен өткізілетін уақыт. Look at the pictures below. Төмендегі суреттерге қарап, яғни жазуға шамалы ой алсаң болады. Және мәнште бізде қоршалған сөздер түрге, соларды қолдануға болады. Useful vocabulary. Керекті бізге сөздер. Often, once a week, usually, seldom, never. Яғни бұлар істеулер қашан екені. Жиі, аптасына бір рет. To show how to. Көрсету бір нәрсе істеуді. Set a good example. Мысал келтіру. Teach proper behavior. Яғни тәрбиелеу. Help. Көмектесу. To overcome difficulties. Қиындықтарды жеңу. Understand. Түсіну. Communicate. Сөйлесу бір-бірімен. Collaborate, яғни топтық жұмыстар. Socialize, ол да, яғни іздеу, сөйлесу деген мағынада. Енді мына шетте біз суреттерге қарап отырайық, сосын мына жерге жазамыз. Яғни отбасымен не істеуге болады екен? Play computer games. Компьютер ойындарын ойнау. Go to the amusement park. Ойын-сауық орталығына бару. Spend time socializing. Немесе осылай әңгіме айтып жүру, я уақыт өткізу. Watch and discuss films. Кино көріп, оны және талқылау. Participate in sport together. Бірге спорт ойнау. Read and discuss books. Кітап оқып талқылау. What do you do together with your family? Яғни отбасын бірге не істейсің? Why does work together make family stronger? Және олар отбасыны қалай нығайтады? Яғни неге нығайтады бұндай нелер? Яғни біз жалпы әуелі отбасы бар дегеннен бастаймыз. Яғни әркім жеке жазса, I have got a family.
Соның ішінде қандай екенін көрсетсеңдер, яғни ол үлкен ба, кіші ма, яғни адам аз болса, біз small дейміз. Егер көп болса, large дейміз. I have got a small, a large family. There are, енді біз ол жерде қанша адам екенін айтамыз. Мысалы, 6 деп айта салайын, иә. Members in my family, яғни отбасымда 6 адам бар. Олар, осылай бастасақ, бір қысқаша таныстырым ретінде, олар my parents, mom, dad деп жазсаңдар болады. Ата-әжелері барлар grandparents, ата-әже екеуі бірге, parents, ата-ана деген сөз. Егер бауырларым деп қысқа жаза салсақ, siblings, ашып жазсаңдар, оны mother, father, sister, brother деп кете берсеңдер болады, little, elder деп. And I, және мен. Енді біз бірге не істейміз? What do you do together with your family? Не істейміз? Осы жерден біреуін алайық, иә? I go to the amusement park. Немесе осы жердегі барлық кез келген алғандар болады, amusement park with my family. With деген мен бен пен. Яғни отбасым мен бұл жерде. With my family. Бұл жерге қосып жіберсек, and watch, discuss films with my family. Екеуін алдық, ұзағырақ болу үшін. Read and discuss books. Ата-анам маған көмектеседі деп жазсақ, Parents help me, көмектеседі. With my study, with my lesson деуге болады, яғни оқумен. And we read and we discuss the books. Біз кітаптарды оқимыз, талқылаймыз, сол сабақ оқытқан кезде. Why does work together make family stronger? Неге олар күшті қылады дейді. Енді біз осылар күшті қылады деп айтып алайық, These activities, яғни осы іс-әрекеттер make family stronger. Күштірек етеді. Дегеннің бәрін біз сұрақтан алып жатырмыз, Make family stronger because, енді бізге неге деп тұр. Себебі біз бұларды істеп атқан кезде, because while doing them, яғни оларды, яғни осы іс-әрекеттерді, біз боламыз, we will be friendly, дос боламыз бірімізбен, kind, яғни мейірімді боламыз, the helpful, өте көмектесеміз бір-бірімізге, helpful, happy. Енді соңына мен отбасым жақсы көремін аяқтаймын. I love my family. Мінекей бізде осындай қысқаша текст шықты, отбасымен бірге не істейсің дегенге. Бұл екінші тапсырмада сендерден не сұрайды? Мінекей екінші тапсырма бойынша, яғни сен дұрыс сөздерді қолдана алдың ба? Қазір мен тағы да қосып жіберейін. Осы етістіктерді грамматикалық түрден ол дұрыс па, мақсатқа жеттің ба? Енді бізде once a week, usually дегендерді мына істейтін іс-әрекеттің соңына қоя аласыңдар. Park, watch, discuss films, once a week. Яғни бұлар уақыттар, бірінші көрсетілген. With my family деп қоса берсек болады. Set a good example. Яғни олар бізге
үлгі көрсетеді. Sorry. Set a good example-ды осы жерге қойсақ. Осылай түрлендіре беруге болады. Сұрақтарың болса, маған комментарийға жазсаңдар, мен жауап беремін. Маған каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. Қалып қоймас үшін келесі видеолардан тіркеліп қойыңдар каналыма. Hey, goodbye, good luck to you. Сау болыңдар балалар, сендерге сәттілік тілеймін.